Мәселе мақылмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бастарын асында тікелей эфирде жолықтық сізбен. 300-нің арасын үтір ғана бөліп тұрған қазақ елі, ассалаумағалейкум. Нысыпың Нартай, әкем Аралбай, бүгінгі мәселе мынадай. Бірнеше баспанасы, жеке бизнесі бар адамдарда мұқтаж жандарға арналған атаулы әлеуметтік көмекті алып келген. Олардың саны қанша және қандай жауапкершілікке тартылуы мүмкін? Бұл туралы мен Азамат Бейбітұлы айтамын. Масылдық па, әлде шын мұқтаждық па? Біз қаншалықты екеуінің ара жігін ажырата алып жүрміз. Анығын сәлден кейін тарқатып айтып беремін. Әлеуметтік көмекке кететін шығын Еуропа елдерін тығырыққа тіреп отыр. Қазірдің өзінде бірнеше мемлекет қарызға белшесінен батып экономикасы тұралап тұр. Ал бізде қалай? Қазақстан әлеуметтік көмекке қанша қаражат жұмсап отыр? Бұл туралы мен Назым Қайрат айтып беремін. Аңдатпа айқайлап тұр. Тақырыпқа тұздық болған ақпараттарды біз білеміз, сізде аңғарып отырсыз көрермен. Мұқтаждық пен масылдықты қатар қойып сөйлесем шарпысыз-ақ, тұтанғалы тұрған тұсқа түсерім анық. Бұлар да биліктегі елді ойламайтындардың сойылын соғып кетіпті-ау деп бізді жазғырмас бұрын. Алдағы 35 минутты тапжылмай теледидардың алдында өткізіңіз. Өтініш. Өйткені біз тікелей эфирдеміз. Нұр Сұлтан қаласындағы уақыт дәл қазір 20 сағат 2 минут 1 секунд. Наша общая задача. Азаматтардың барлық сындарлы өтініш тілектерін жедел әрі тиімді қарастыратын, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру бәрімізге ортақ міндет. Билік пен қоғам арасында тұрақты диалог орнату арқылы ғана қазіргі геосаяси ахуалға бейімделген үйлесімді мемлекет қалыптастыруға болады. Президенттің бұл сөзі көптің көкейінде көптен бері тұрған үнсіз тұрған көңіл пернесін дөп басты. Естейтін мемлекет болуымыз керек дегенді естіген ел есеңгіреп қалғаны жасырын емес. Өйткені билік пен бұқараның ортасындағы көпірдің ахуалын қайдам, әйтеуір сынның нөпірі толассыз еді. Соңғы жылдары халық сынаса шенеуніктер ақталып әлек болатын. Тіпті қарапайым ел нақты сандарды білмейді, статистикаға сүйенбей сөйлей береді, бос сын көбейіп кетті деп көпірген, костюм киген шенділерді көрдік, естідік. Иә, халық биліктегі шешімдерді ішкі жалпы өнім, экспорт пен импорт көлемі, экономикаға тартылған инвестиция деген тіркестерді білмеуі мүмкін, бірақ бұл бір жақты айыптау. Өйткені министрлер мен халық қалаулысы деген дардай аты бар депутаттардың көбісі қара нан мен қара суға қанағат қылған қарапайым халықтың жағдайын, баласына бүтін аяқ киім мен таза жиде тауып бере алмай, тасада етегі жасқа толып еңіреген ананың ахуалын, үйіне келгенде балалары алдынан жүгіріп шығып қолына қарағанда ұсынар бір тал кәмпиті жоқ жұмыссыз әкенің қан жылаған жүрегін білмейді, сезбейді. Халықтың қарғысы да алғысы да Құдайға жетеді дегенді қазақ айтқан. Осыны жадыға жаттап алу керек. Таза кабинетте қымбат киіммен, қызметтік көлікпен шек шиіп жүрген шенеуніктер. Қасым Жомарт Тоқаевтың Бұқара мен биліктің диалогы керек деп бір емес, бірнеше мәрте шегелеп айтқаны осы. Халықтың қажетін өтеңдер деп, тіпті қиналған ағайынның несиесін кешіру туралы жарлыққа қол қойған Тоқаевқа көпшіліктің алғысы, билікті үнемі сынайтын әлеуметтік желідегі жұрттың рахметі кездейсоқ емес. Елді қинаған түйткілдің түйінін тарқатқан қызметкерді ел ешқашан елеусіз қалдырмайды. Мұның бір көрінісі әлеуметтік әлжуаз топтарға мемлекет тарапынан төленетін жәрдемақылар. 2019 жылы бұл мақсатқа 3,4 триллион теңге бөлініпті. Бұл республикалық бюджеттің 27% құрайды дейді білетіндер. Қазақстанда әлеуметтік төлемдердің 39 түрі берілетінін ескертсек, шүкір деуге болады. Мемлекет мұқтаж жандарға көмек көрсету үшін барлық қажетті шараларды қабылдауда. Алайда бірқатар шешімдер жан-жақты сарапталмай қабылданды. Нәтижесінде бұл патерналистік пиғылдың айтарлықтай артуына әкеп соқтырды. Соңғы 5 жылда Қазақстанда атаулы әлеуметтік көмек алатындар саны 77 мыңнан 1,4 миллионнан астам адамға артқан. Әлеуметтік көмекке бюджеттен бөлінетін қаражат көлемі 2017 жылдан бері 17 есе көбейді және одан да арта түсті. Атаулы әлеуметтік көмек көп аталған, көп сыналған, басынан дау арылмаған
төлемақы бұл. Президенттің елге болысқан шешімдерін қалай қабылдасақ, ескертпелерін де солай қабылдаған дұрыс ағайын. Өйткені жәрдемақылардың кімнің қандай жолмен алып жатқанын біледі. Қолында толық ақпарат бар, өйткені ол президент. Тамызда мынадай мәлім етілді. Біздің елде атаулы әлеуметтік көмек алған 70 мыңдай отбасы табысын жасырған. 200-300 мың теңге тапқанмен айлық табыстарын 40 мың, 60 мың теңге деп көрсеткен. Арамдықпен алғандардың ақшасы қазынаға қайтарылады. Бұл сөзсіз. Мемлекет бергенін кері алды деп ашуланудың қажеті жоқ. Өйткені мұқтаж жанға жолданған ақшаны арамдықпен ортадан жұлып алғандарды аяуға болмайды. Қазақта арамдық пен жамандықтан тоқтатқан үш ауыз сөз бар. Ұят болады, жаман болады, обал болады. Жарты байлық төлейтін жұмыс таппай, басында үйі болмай, әркімнің босағасында күнелтіп, бала-шағасына тәтті мен қымбат ойыншық түгілі, күнделікті асын тауып бере алмай, жанарын жас жылаған отбасыға бағытталған қаржына, қулық пен қалтасына салғандарды қалай түсінуге болады? Бұл адамдыққа жата ма? Әрине жоқ. Таяқтың екі ұшы бар. Алдына келгендердің табысын дұрыс тексермей, бюджет ақшасын оңды солды төлеп, енді елге жаманатты болған орталық қызметкерлері де жауапқа тартылуы керек. Тақырыпты Азамат Бейбітұлы тарқатып айтады. Әр балаға 21 мың теңге. Президент Қасым Жомарт Тоқаев көпбалалы отбасыларды қолдауға арналған заңға қол қойды. Көмекті кімдер және қандай талап бойынша алатын айтылды. Қыруар қаржы бөлінді. 2019 жылы мына атаулы әлеуметтік көмек көрсетуге жаңағы аз қамтылған отбасыларға мемлекет тарапынан 204 миллиард қаражат бөлінген болатын. Ал негізіне бұлай қамтылып айтылған кезде мына аз қамтылған отбасыларды қосып және де мына ана мен баланы қолдауға әлеуметтік төлемдердің барлығын қосқан кезде 680 миллиард қаражат бөлінді. Қазір осы атаулы әлеуметтік көмекті 410 мыңнан аса отбасы алып жатыр. Бұл 2 миллион 100 мыңнан аса адам. Дегенмен осы көмекке көлеңкелі жолмен жеткісі келетіндер көбейді. Бірнеше аймақтағы ахуалды нақты сандармен мысал етейік. Семейде 3541 отбасы табысын жасырып, жәрдемақыны заңсыз алып келген. Министрлік жүргізген тексерулердің нәтижесінде алғашқы 3 айда қаладағы 25 отбасының жалған кіріс көрсетіп, жәрдемақы алып келгені анықталды. Олардан енді 6 миллион 767 мың теңге өндіріліп алынбақ. 326 мың теңге заңсыз алған отбасы бар. Сәуірден бастап шілдеге дейін алып келген. Ондай адамдар ерікті түрде қаржыны қайтарып жатыр. Бөліп төлеп жатқандар да бар. Толықтай қайтарғандар да бар. Ал өз еркімен қайтармағандарды сотқа беретін боламыз. Атырауда 38 отбасы анықталды. Оларды сәуір айынан бері табысы мен кірісін жасырып, жалған мәлімет берген. Қулыққа барғандардың мемлекет алдындағы қарызы 11 миллион теңгеге жуықтайды. Батыс Қазақстанда да 800-ге жуық отбасы атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз алып келген. Дені табысын түгел көрсетпеген, зейнет жасындағы ата-аналарын басқа жерге тіркеген, өтірік неке бұзған немесе алған несиесін жасырған. Олардан күні бүгінге дейін 4 миллион теңге бюджетке қайтарылды. Тексеріс нәтижесінде 1600-ден аса отбасының алған көмегі қайта есептелді. Мәселен, Жаңақала ауданында бір отбасы былтыр еңбек бағдарламасы бойынша несие алып, 17 сиыр сатып алған. Бірақ оны кіріс көзі ретінде көрсетпей, атаулы әлеуметтік көмекке құжат тапсырған. Миллион жарымнан астам атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған ол отбасыға, бірақ тексерістің нәтижесінде анықталғаны ол отбасының жеке кәсіпкерлік ретінде тіркеліп, жаңағы 2018 жылдың қорытындысы бойынша 5 миллионнан астам табыс көзін көрген екен. Сол табысын жасырып, негізсіз алғаны анықталды. Шығыс Қазақстан облысында 145 отбасы атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз алып отырған, ал Ақмола облысында 135 жанұя мемлекеттік қолдауға негізсіз ие болған. Олар қазынаға 32 миллион теңге қайтаруы қажет. Міне осындай ақпараттар легін еліміздің әр аймағынан мысал қыла беруге болады. Ал Шымкентте тіпті басқа жағдай. Атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз рәсімдеп бермек болған екі адам анықталды. Олар халықты жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері. Абай ауданы бойынша әлеуметтік көмек көрсету бөлімінің басшысы 6 азаматқа әлеуметтік көмек алып беремін деп, бұл үшін 375 мың теңге сұраған. Азаматтардың қалтасын қағу мұнымен тыйылмаған екен. Дәл осы орталықтың маманы атаулы әлеуметтік көмекті тездетіп түсіріп беремін деген уәдемен тұрғындардың бірінен 45 мың теңге алған. Осы жайтқа байланысты екі азаматтың үстіне қылмыстық іс қозғалды. Қылмыстық істер келіп аяқталған. Қылмыстық істер айыптау актісімен сотқа жолданған. Атап кетсек, Ибраимов пен Амреевке қатысты қылмыстық істер. Ибраимовқа қатысты
соттың үкімі шығып қойды, қаулысы татуласуына байланысты жәбірленушімен қылмыстық іс қозғалған. Осылайша атаулы әлеуметтік көмектің айналасында заң бұзушылық көбейді. Бірақ бұл жәрдем түрі мұқтаж жандарға бюджеттен бөлінді, ал бюджеттің қаржысы қатаң тексеріспен беріледі. Қазіргі таңда енді осы 74 мыңнан аса отбасының 31 мыңнан аса отбасыға атаулы әлеуметтік көмектің мөлшері қайта есептелді. 18 мыңнан аса отбасыға тоқтатылды және 14 мыңнан аса отбасыныңқы қазіргі таңда әлі қарастырылып жатыр. Бірнеше қабат үйі бар, миллиондаған табыс әкелетін кәсібі бар отбасылардың өздері шын көмекке зәру жанұяларға арналған қаржыға қол салды. Бұл әуелі ардың ісі, егер ол болмаса, заңның ісі. Егер де шынымен де қандай да бір құжатты егер де қолдан жасап мемлекеттік органға өткізетін болса, ол жағдайда міндетті түрде, яғни қылмыстық кодекстің 385-ші бабында қарастырылған жазаға тартылады. Яғни бұнда жаңағы қылмыстық кодекстің 385-ші бабының бірінші бөлігіне сай 2000 айлық көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Атаулы әлеуметтік көмек мемлекеттің халыққа деген, оның ішінде тұрмысы төмен көпбалалы отбасыларға деген үлкен жәрдемі. Алайда сол көмекке мұқтаж еместер де теріс тетік тауып, таласып, тәртіппен заңға қарсы келгендері өкінішті әрине. Бұл біздің қоғамымыздың ашкөздігі, қоғамның сол масылдық психология жақындығы, пайда күнемдігі, кішкентай бір нәрседен бір пайда көріп қаламын деген сияқты сондай бір психологияның өкінішке қарай әлі бар екенін, жат қылықтың бар екенін көрсетіп қалды осы жағдай. Арақ тұрыңыз! Арақ тұрыңыз маған! Тағы бір өкініштісі наразы қауым мемлекеттің қолдауын толық білмей, оған қол жеткізудің жолдарын зерделемей, ереже мен тәртіпке һәм кезекке бағынбай, айқайға салып, мәселе шешкісі келеді дейді. Сабырлық пен саналы диалог жоқ. Ал Наталья Далгиеваның мәселе шешу жолы басқа. Төрт баласы бар азаматша жұмыспен қамту орталығына барып, оқып, қайтарымсыз грант ұтып алып, жеке кәсібін ашқан. Самый плюс в том, что ты можешь учиться на кого, когда ты... Ең ұнағаны, сен өзің қалаған мамандық бойынша оқи аласың. Мейлі жасың 40-та 50-де болсын, барда оқы. Сені тегін оқыта, стипендиясы жарайды, жолыңа жетер, бірақ саған грант береді. Барда өз мақсатыңа, арманыңа тырыс, күрес. Саған барлық мүмкіндік жасалған. Мен соны пайдаланып өмірімді өзгерткен адаммын. Жұлдыз Айметованың да 4 баласы бар. Ол да қайта даярлау курсынан өткен. Мүмкіндігі шектеулі баласын қолына алып жүріп, 2 айлық оқуын бітірген, мамандық алды. Сосын қайтарымсыз грантты да жеңді. Енді міне өз ісін бастап, айтарлықтай табысқа кенеліп отыр. Ол жылап отыра берсек, жылап отыра берсек. Мен де отырдым, оны ойындайым кезінде. Ойбай, көмек беріңдер. Берді, бәрібір біреудің бергеніне тоймайсың ғой, дұрыс па? Сен өзің жұмыс жасап, өзің еңбек етіп тапсаң, ол уже қанағатты, тойымды. Еңбек етемін деген адамға мемлекет барлық жағдайды жасап отыр. Мұны жоққа шығара алмаймыз. Қорытынды айтқанда, мемлекет көмекке мұқтаж жандарға демеу, медеу болды, бола да береді. Бұл міндет. Алайда еңбекке қабілетті адамдарға күректеп ақша бергеннен гөрі күректің өзін берген екі жаққа да пайдалы. Азамат Бейбітұлы, Олжас Берікбай, Замир Убайдаев, мәселе. Енді екпін түсіретініміз еңбек. Еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны тәтті деген мақалды балашақтан жаттағандар мағынасын болашақта біліп жатыр. Өйткені табанақы маңдай тері еленсе, лайықты ақы төленсе, адам үшін одан асқан мәртебе болар ма? Сондықтан алақан жайма екі қолға бір күрек табу міндет. Егер мемлекет ешқандай жағдай жасамай, тек жатып ішерсіңдер деп елді жазғырса, бұл қателік. Ал елді еңбекпен қамтамасыз ететін бағдарламаның бір емес, бірнешеуі бола тұра. Біз тартынсақ, бұл масылдық. Қазақ мұндайда тауық құс емес, жалқау кісі емес дейді. Дипломы жоқ, тәжірибесі там-тұм болса да жоғары айлық алып, асып-тасып өмір сүруге құмартатындар көп бізде. Жасыратын несі бар. Олардың аспандап кеткен қажеттілігін ақырындап жерге түсіру қоғамға артылған міндет. Өйткені биік белестерді бағындыру қарыс қадамдардан басталатынын білу керек бұқара. Көпбалалы аналардың мәселесі де осыған саяды. Ебін тауып еңбек етіп, кәсіп ашқан қайсар аналарды алдыңғы сюжетте көрдіңіздер ағайын. Олар баршамызға үлгі. Көресің, сүйсінесің, бірақ. Тап осы тұста бірақты айналып өте алмайтынымыз өзекті өртейді. Өйткені қазір алаңда айқайлап, қоғамдық тәртіпті қопарып кетердей қомданған көпті көріп жүрміз.
Олар аналарды азғырып, рухани аздырып, бүйгіні баласын жетектеген ардақтыларымызды өздерінің мүддесіне пайдаланып жүр. Жұртпен жүздесейін, елмен кездесейін деп шыққан жауапты қызметтегі ол қыздардың жағасынан алғандарды көрдіңіздер ғой жаңа. Солардың талайында үй, көлік, табыс бәрі бар. Сонда оларға не жетпейді? Қазір сюжетте көрсетеміз. Әлеуметтік желіде әлек болып, шыбық демей шыңқыдыр демекші, өздері туралы бір ауыз сын айтылса, аттандап шығатындарға көрсетейін. Міне, қарапайым халықта көп балалы аналардың атын жамылғандардың тірлігіне қарсы сынап жиі жазатын болды. Ауыздарында алтынсыз кезексіз баспана алмасын олар дейді. Кейде осындай жалпы айыптаулардың ішіне ардақты аналар да кіріп кетеді. Бұл өкінішті. Алаш үшін анадан ардақты адам жоқ. Тек сол баға жетпес қазыналарымыз арандатушылардың арамза пиғылын іске асыру жолындағы қаруына айналып кетпесе екен деген тілек бар бізде. Қазынаға қол жаймай ел еңбек етсін деген бастама қоғамда жиі айтылғанда көбіміздің көзіміз мына бір жазбаға түсті. Қазақстан іскер әйелдер қауымдастығының президенті Раушан Сәрсенбаева жазды. Біз еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар бойынша тегін оқытамыз. Аспаз, наубайшы, сұлулық маманы, тігінші. Алматыда бақытты отбасы орталығы арқылы 120 орын ұсындық. Онда біз әйелдерді оқытып, сол жерде жұмысқа орналастырдық. Өкінішке қарай, бізде оқығысы келетін адамдардың тізімі жоқ дейді. Аспаз, сұлулық маманы, тігінші мінекей дәл осындай мамандық өкілдері. Мұның барлығы азаматшыларға қол болатын қызметтер. Бұдан бөлек, электрондық еңбек биржасында шамамен 48 мың бос жұмыс орны бар екенін айту керек. Кез келген бастамаға басы бүтін қарсылық танытпас бұрын бәріміз осындай қосымша тетіктерді түгендеп алғанымыз абзал. Хакім Абай, еңбек қуаныш жалқаулық айырылмас азап дейді. Абайдан асырып айта алмаймыз. Көп балалы аналарды үйден шығармай-ақ жұмыспен қамтитын бағдарлама да жасалды қазір. Мұндай мүмкіндікті жібермеу керек. Ал ардақтыларымызды билік пен бұқараға қарсы қойып, өз қара бастардың қамын күйттеп жүргендер туралы Еркін Съезұлы айтады, көрейік. Мына мен анегін сізге уәде берген газбалоным. Егер бүгін қылық берілмесе, айтқан уәдемді орындаймын. Қараңдар, осыдан қарап тұрыңдар. Тура осы машиналардың ортасына барып жарам. Конкретный взрыв болады бар ғой. Осындай бейне жазбаларды көріп, шарасыз аналардың шамасы бір-біріне құлаға соғу емес, айғаймен ашуға, билікпен байламға келмей байбалам басуға ғана келетіндей қоғамда теріс көзқарас туғаны жасырын емес. Бірі үй бермесе өзіне-өзі жарамын деп жар салса, енді бірі көпірден секірем деп сес көрсетті. Заңсыз, сондықтан біз әлде де айтатынбыз. Біз ол кісілермен тағы да кездесеміз. Жанұя орталығына шақырамыз. Өте мұқтаж азаматтарға спонсорлармен көмектесіп жатырмыз. Ал үйді кезекпен беру, себебі 47600 адам кезекте тұр. Олар заңды күнделікті күтіп отыр. Ал алты баланың анасы Жуар Жұманованың бас сауғалайтын баспанасы бар. Атаулы әлеуметтік көмекке де қол жеткізген. Несиесі де кешіріліпті. Айтуынша көп балалы аналармен бірге аттандап, әкімдіктен баспана сұрап, жанұшыра шырылдағандардың арасында да қара басының қамышын бақа есеппен жүргендері де бар екен. Кейбіреулердің күйеулері үйде жатып просто алып отырғандар бар. Біз осын кейбір аналар бар, атында алты машина, төрт үйі бар аналар бар. Өз-өзімен сол көріп не алып отырған аналар бар. Ал ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев атаулы әлеуметтік көмекті алу үшін жасалып жатқан қитұрқылықтарға үкіметтің өзі әу баста абдырап қалғанын жасырмады. Өткен апта бұқаралық ақпарат құралдарынан бір отбасы өз баласын балалар үйінен алып кеткендігі туралы, ал атаулы әлеуметтік көмекті рәсімдеп алғаннан кейін баланы қайта өткізіп жібергені туралы жаңалық оқыдым. Оралда тіпті кейбір адамдардың уақытша қарттар үйінен қартайған әке-шешесін үйіне алып келгенін естідім. 8 миллион теңге жылдық кірісі бар кейбіреулер нақты табысын жасырған. Адамнан айла артылған ба? Көмекті айдалада тегін жатқан батпан құйрық санайтындар оған қалайда қол жеткізу үшін заңнан да ардан да аттауда. Ал неке бұзу үшін жиі қарайтын судья Айгүл Малдыбаева атаулы көмек үлестірілгелі шаңырағы шайқалған отбасылардың қатары күрт артқанын айтады.
в марте-апреле где-то было такое, что... Осы жылдың наурыз-сәуір айларынан бастап, алдымызға ажырасамын деп келетіндер 3-4 есеге өсті. Әкеліктен бас тарту да аз емес. Кейбір тіптен атаулы әлеуметтік көмекті алу үшін осындай қадамға барғандығын жасырмайды. Әкеліктен бас тарту ол қайта қалпына келтіруге болмайтын процесс. Соны түсіндіргеннен кейін ғана көбісі арыздарын қайтып алады. Негізінде бұл мемлекет тарапынан бұлай үлкен бір жоба ретінде келіп емес, кішкене жұмсақталған, форматталған түрде келу керек еді. Әрине, көш жүре түзеледі деп бізде осылай әкелді де біртіндеп оны реттестіріп жатыр. Сондықтан аш көздікті бұл өршітіп жіберді. Өршітіп жіберді. Яғни адамдар, мен мықты болып қызмет етсем емес, кем бола берсем де күнімді көреді екен деген төменгі психологияны осы арқылы енгізіп отыр. Әрине, олар осындай жаман болып кетеді ау деп енгізген жоқ. Жұлдызай көп балалына, үйде отырмын деп қол қусырып отырған жоқ. Жақында қысқа мерзімді оқу курсынан өтіп, мемлекеттің грантын ұтып алған. 500 000 теңге. Қомақты қаржы әрі қайтарымсыз. Жолдасым екеуміз осы тігінмен өзін апағатымызды тауып жатырмыз. Мемлекетке тәуелді болмай, өз немізді өзіміз асырап, күнімізді көріп жатырмыз. Әке-шешеміз ондай ұнатпайды, біреуге алақан жайғанды. Кейіпкеріміз сынды өз күнін өз көруге бекем бел буып, тырбанып тіршілік етіп жатқандардың қажыр қайратына қарап сүйсінесің. Ал 12 мүшесі сау, тепсе темір үзетін адамның тегін көмектен дәметуі тоғышарлық енді. Психолог Серікгүл Сәли ұрымтал тұста оңай олжаға кенелгісі келетіндерді ұл қызының тәрбиесіне салғырт қарайтындар деп есептейді. Ең қауіптісі осы ата-анасының жасап жатқан іс-әрекеті балаға қалыпты жағдай туғызады. Яғни бала бұны дұрыс ау, дұрыс емес ау деп саналы түрде бұны ара жігін ажыратпайды, бұны талқылап ондай талқыға салмайды, бала бұны қалыпты жағдай деп қабылдайды. Сондықтан баланың әке-шешесінің осындай қылығын көріп өсуі ең қасіреттісі. Жақында Павлодарда қайырымдылық портфель акциясын ұйымдастырған еріктілерді ер азамат баласына қайырымдылық көмегін алуға қымбат Lexus маркалы көлігімен келіп таң қалдырған. Өтіріктің арты бір тұтам демей ме? Құжат бойынша бұл отбасының табысы айына 56 000 теңге деп көрсетілгенімен, кейін әкесінің иелігінде қымбат көлік пен зәулім үйі бары мәлім болды. Lexus-тың бір заправкасының өзі бензин ол 10-15 000 теңге тұрады өзіміз. Оның тек қана қараудың өзі айына қанша ақша кетеді есептей беріңіз. Менталитеттің, сананың, ниеттің жаңағы басқа жолға түсіп кету керек, арамза жолға түсіп кеткен. Мінекей. Бұны аталарымыз баяғыда баугеспе руларды былай дейтін, қаны қарайған, қаны бұзылған дейді. Оған ешқандай деп оларды аластатқан. Жанар Қанатқызы 5 бірдей баламен Құрқылдайдың ұясындай тар үйді жалдап тұруда. Атаулы әлеуметтік көмек жалғызбасты анаға балаларының ас суын айыруға үлкен сеп. Алайда әкімдіктегілер жақын арада жұмысқа тұрмаса көмектен қағылатынын айтқан. Как я могу трудоустроиться, если у меня ребенок с таким диагнозом? Қарауда мүгедек балам бар. Қалайша мен жұмысқа орналасам, ұлымның дерті ерекше күтімді талап етеді. Күндіз қолым бос болмайды, демек маған түнгі жұмысқа шығу керек. Балаларымды қараусыз қалдырсам, қыстағы 5 баланың жағдайы қайталана ма деп қорқам. Мемлекет басшысы жолдауында ерекше екпін түсірген мәселенің бірі де әлеуметтік жағынан осал топты жан-жақты демеу. Әсіресе көпбалалы және аз қамтылған отбасыларды кәсіпке тарту арқылы масылдықтан арылту керек. Үкіметке алдағы 3 жылда бизнестің жол картасы бағдарламасына қосымша 250 миллиард теңге бөлуді тапсырамын. Осы көмек көбінесе жұмыс істейтін адамдарға берілуі шарт. Үкімет пен атамекен шұғыл бір айдың ішінде көпбалалы аналарды микро және шағын бизнеске тартудың арнайы бағдарламасын әзірлеуі тиіс. Үйде жұмыс істеуге де жағдай жасауымыз қажет. Күніңнің кісіге қарағаны құрысын деп білетін қазақты жалқаулықпен жатырлас деуден аулақпыз. Дегенмен масылдықтан мал тапқан жақсы екендігін естен шығармалық. Еркін Сезұлы, Бахтияр Омар, мәселе. Әлеуметтік әлжуаз топтарға жәрдем беру кез келген саналы қоғамның міндеті. Егер жұмыспен қамту мүмкіндігі болса, ол тіптен керемет. Қарапайым халықтың миын улауға тырысатын топтар бар ғой. Еуропадағы өмір ертегі, Америкада тек жатсаң да тоқ жүресің, мемлекет тектен текке ақша бере салады деп көкейді. Соған сеніп қалатын адамдар бар. Солардың сенімін пайдаланып алаңға алып шығатын арсыздар және көп. Ағайынды өзгенің өтірігін шындай қабылдадыңдар деп сөгуге болмайды. Өйткені біз жалған сөздің тарауына тосқауыл болуымыз керек еді. Бірақ бұл жолы да
себебімен емес салдарымен күресуге мәжбүрміз. Менің айтпағым, қарапайым халық пен атқарушы биліктің арасындағы ахуалды айтқанда көпшілік сенікі дұрыс, сенікі де қате емес деп құтылуға тырысады. Артынан халық арандатушыға тұтылады. Мынаны ескерейік. Халық қазақ, билік қазақ. Президент Қасым Жомарт Тоқаев осы екеуінің арасын жақындатып мәселені бірге отырып шешетін күнге жеткізу керек деді. Ал арандатушыларға бұл жақпайтын жаңалық. Қазір билік пен бұқараның арасына қайтадан іріткі салып жүргендердің тірлігі әуелде қазақты отарлап алуға ұмтылған Ресей империалистерінің пиғылынан аумайды. Тарихи дерек былай дейді. Хандық билікті жойған Спиранскийдің мынадай сөзі бар. Қазақтар шөлейтте өсетін балтамен ұрып сындыра алмайтын сексеуіл ағашы сияқты. Сексеуілді тек бір-біріне ұрып сындыруға болады. Қазақтарды да бір-біріне айдап салып, әлсіретіп барып, бастарына құлдықтың қамытын кигіз аламыз деген. Бүгін ағайынды алаңға айдағандар да сексеуілді сексеуілмен ұрғысы келеді. Бірақ біз қазақпыз, біз қазір азатпыз. Біз билікпен бұқара болып текетіресуіміз мүмкін, бірақ тәу етер тәуелсіздігімізді ешкімнің қолына бере алмаймыз. Өйткені біз қазақпыз, біз қазір азатпыз. Заңсыз митингке айдап салғандардың бетпердесін бұқара ашып, бұқара мен билік боп бөлінбей түйткілдің түйінін бәріміз бірге отырып шешетін күнге жетеміз жуырда. Өйткені біз әділетті, ақылды, парасатты ұлттың ұрпағымыз. Сын айтылады, тек сол сынды шешудің жолын біз бәріміз бірге отырып табуымыз керек. Өйткені ақылды деген Америка, есті деген Еуропаның өзі астан кестен болған толқулардың толқынында тұр. Демек, біздің ардақты ағайынды арандатқандар әспеттеп айтып жүргендей, ол жақта ертегі өмір жоғын көрдік, білдік қазір тағы дәлелдейміз. Сары жилеттілер деп атау алып көшеге шығып, қоғамдық орынды қиратқандардың кесірінен Францияға 200 миллион евро шығын келген. Тәртіпке бағынбай айналаны астан кестен еткендерді Францияның ішкі істер министрлігінің басшысы Кристоф Кастанер кісі өлтірушілер деп атап, тәртіп сақшыларына көтерілісшілерге қарсы қатаң шаралар қолдануды талап етті. Құдай сақтасын дейміз мұндайдан. Сақтансаң, сақтайтынын да естен шығармаған абзал. Өзгенің қаңсығын таңсық қылмақ болғандар елді қалай алдайды? Ақиқатын біз айтайық. Көріңіз, құрметті көрермен. Назым Қайрат сөйлейді. Сайын әлеуметтік мәселе бойынша Еуропада мыңдаған адам митингке шығады. Атой салып билікке базынасын айтады. Десе де мұндай демонстрациялар түйткілді мәселенің түйінін үнемі тарқата бермейді. Керісінше, қоғам тыныштығын бұзып, мемлекет экономикасын дағдарысқа кептірейді. Мәселен 2010 жылға дейін Еуропа елдерінде әлеуметтік қамсыздандыруға бюджеттен қыруар қаражат бөлінетін. Бірақ кейін мұның салдарынан кәрі құрлықтағы Италия, Грекия және Испания сынды бірқатар мемлекеттер қарызға белшесінен батты. Міне осыдан соң Еуропа елдерінде әлеуметтік көмекке кететін қаражат көлемі едәуір қысқарды. Барлық Еуропа елдері сияқты біздің елде осы уақытқа дейін өз тұрғындарын бастауға сұрап келген басқа да халықтарды қаржылай жарылқап келді. Бұл масылдықты күшейтті. Яғни мен елге не берем деп емес. Керісінше, елім маған тағы тегін не береді деп алақан жаюшылар көбейді. Бұл үлкен қасірет. Біздің ел жұмыссыздық үшін ұзақ мерзімді жәрдемақы беріп, табысы 1000 еуродан төмен отбасыларға қаржылай қолдау көрсетіп келген Еуропадағы бірден бір ел еді. Жомарттықтың да шегі бар. Көпшілік дайын асқа жаман үйренді. Сондықтан әлеуметтік саясатты өзгертпеске амал жоқ. Еуропадағы ең бай мемлекеттің бірі саналған Бельгияның да экономикасы тұралап тұр. Бюджеттік шығын көлемі бүгінде 13%-ға жеткен. Сондықтан да үкімет әлеуметтік жәрдемақы мөлшерін қысқартуға мәжбүр. Германия мен Францияда да осыған ұқсас жағдай. Германияның мінекей қараңыздар, өздеріңіз-ақ көріп отырсыздар. Қарттарға тек қана әлеуметтік
жетімдер үйі тәрізді интернаттар салынады деп отыр, көрдіңіз ба? Және ол жерде зейнеткерлердің табыстары өте төмен деп отыр. Францияда да сондай жағдай. Біз оларды өте жоғары көтеріп, мінекі Европа елдері дейміз. Ал сол Францияның өзі 90 жылдары барынша құлдырауға ұшырады емес пе? Әлеуметтік жүйесі барынша құлдырауға ұшырады. Ендеше біз қазір ешкімнің де үлгісін алмауымыз керек. Эксперт сайтының мәліметіне сүйенсек, Франция 2016 жылдың өзінде әлеуметтік шығын бойынша көш бастаған. Одан кейінгі сатыға Финляндия мен Бельгия жайғасқан. Ал Чили, Оңтүстік Корея және Мексика мемлекеттері керісінше әлеуметтік көмекке қаражат бөлуде сараңдық танытқан. Грецияда екесе өзінің зейнетақысын төмендетті. Мәселен, 1200 доллардан алатын долларға 500-600 доллардан зейнетақы белгіледі де, әрине кейбір зейнеткерлер көшеге шықты, бірақ оларға түсіндірілгеннен кейін, жаңа өкіметті түсіндіріп, халықпен үгіт насихат жүргізгеннен кейін олар көнді сонда. Сөйтіп бүгінгі күнде Греция өзінің жаңа банкроттан шығып жатыр. Зейнетақы жұмсалатын шығын Италияда тығырыққа тіреп отыр. Биыл маусым айында мемлекеттік қарыздың көлемі бұл елде 2 триллион 373 миллион евродан асқан. Яғни Еуроодақтың арасында қарыз көлемі бойынша Грекиядан кейін екінші орында тұр. Бұған қоса елде үкіметтің қолдауына иек артып, жұмыссыз жүрген жастардың да саны күрт көбейген. Шерулер дегеніңіз өте көп қазір әлемде. Әртүрлі мәтіндегі шерулер болып жатыр. Италиядағы шеруді қараңыз, Испаниядағы шеруді қараңыз мысалы. Олар кідеп қазір дағдарыстың алдында тұр. Америка құрама штаттарына қараңыздар. Американың штаттары әбден кедейленген әкімшілік штаттар, олар қазір мүлде бас тартып тұр. Олар патерналистік көңіл-күйден бас тартып тұр. Патерналистік көңіл-күй немесе көзқарас, қарапайым тілмен айтқанда мемлекетке масыл болу. Америка азаматтарының әлеуетін арттыру үшін мемлекет оларды әлеуметтік көмексіз қалдырмай дей тұрғанмен, бұл үкіметке үнемі қол жаю қажет дегенді білдірмей. Бізде ол тағы да айту керек, енді жаңағы масылдық ұғым қалыптасып қалған. Бізде халық сол бізді аш қалдырмайды деген мақсатпен сол үкіметке аузын ашып отырып, ол дұрыс емес бір жағынан. Бірнеше ай бұрын көп балалы аналар елорда әкімшілігіне барып, атаулы әлеуметтік көмекті екі есе көбейтуін талап еткен еді. Бұл талап әлі күнге өз күшінде екен. Негізінде ана жерде айтылған әрбір балаға 42.500 берілсін деп айтылған едік, чтоб разделение не было. Пособие алып берсе 42.500, сонда жағдайы жақсарар еді. Шымшық сойса да қасапшы сойсын дейді қазақ. Сондықтан біз бұл талаптың қаншалықты мүмкін екенін қаржыгерлерден сұрадық. Алайда экономистер митинг қатысушылардың бұл талабын орындау әзірше мүмкін емес. Артық қылам деп тыртық қылып алуымыз әбден мүмкін дейді. Бізде 42 мыңнан егер де беретін болып, олардың талабын орындайтын болса, бұл мемлекеттің бюджетіне ауырлық екі есе көбірек түседі. Бүгін күнгінде біздің бюджетіміз 11,5 триллион деп есептейтін болсақ, соның 6-7 триллионы, яғни жартысына жақыны, бұл әлеуметтік бағдарламаларға кетіп жатыр. Соны да және жаңа әлеуметтік қамсыздандыру бізде 2,4 триллион. Қараңыздар, 25% соған кетіп жатыр. Егер де соны және бір 42-ге көбейтетін болсақ, ол 5 триллионға шығады да, жаңағы білім мен денсаулық екеуі қосылады да, бүтін бюджетіміздің бәрін жеп қояды. Мамандардың сөзінше, бізде жалпы ішкі өнім жан басына шаққанда 8-9 мың доллардан ғана келеді. Ал Еуропа елдерінде бізден 4-5 есе көп, 50 мың долларға дейін барады. Бұл нені білдіреді? Бұл әлеуметтік жәрдемақы мөлшерін көбейтпес бұрын алдымен біз жалпы ішкі өнім көлемін арттыру керекпіз дегенді білдіреді. Ал ол үшін сапалы еңбек ресурсын қалыптастыру қажет. Көбіне митингке жұмысбасты адамдар шықпайды. Олардың жұмыстан кейінгі уақыттарын, өздерінің аз ғана демалатын уақыттарын отбасында тыныштықта өткізгенді қалайды. Оларға бұның қажеті жоқ. Яғни айғайлап, шулап, дауласып керек жоқ. Ол нәрседен бастарын аулақтауға тырысады. Көбіне қолы бос адамдар. Яғни айттық қой, пессимистер деп. Пессимистер көбіне жұмыссыз болады. Бұл жерде көмек тек қана нақты бір әкеліп күнде беріп отыруда емес қой. Оған соны табатын құрал, сайман беру керек. Әлгі күнде балға келгенше оған қолына қармақ беру керек деп, өзі барып аулап алсын деген сияқты. Сондықтан да жұмыспен қамту, еңбекпен қамту, олардың білімін көтеру, шағын бизнеске олардың араласуына білім беру деген сияқты мәселелер қатар жүру керек. Назым Қайрат, Олжас Берікбай, мәселе.
Көре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі. Бүгінгі тікелей эфир осымен тәмәм. Келесі сенбіде сағат 20:00-де дәл осы жерде қайта жолыққанша. Мәселенің желідегі парақшаларына хат-хабар жолдасаңыздар, болады, қаперіңізде болсын. Мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.